Өткен ғасырдың 30-шы жылдары болған саяси қуғын-сүргін көп ұлттың басына төнген қасірет еді. Ұлт зиялылары, халықтың ардақтылары, бай манаптардың ұрпақтары жала жабылып, ату жазасына есілді. Қарапайым адамдарда жазықсыз жапа шекті. 32-33 жылдардың нәубеті де ұлт жадында мәңгілік сақталды. 2 миллион қазақ ашаршылық құрбаны болды. Бұл тек ресми деректер ғана. Негізі аштықтан қырылған бейкүнә жандардың саны бұдан да көп еді. Ал 37-38-де осы түйетөбе сайында 2000-нан астам адам атылған. Бүгін олардың ұрпақтары бабалар рухына құран бағыштап тағзым етті. Зұлмат жылдардың жаңғырығы халық жанынан өшпейді. Азаттық алып, егемен ел болғалы бері жақсылар мен жайсаңдарды түгендеп, алаш қайраткерлерін қайта тірілтіп келеміз. Саяси құрғын сүргін құрбандарын еске алуға арналған 31 мамыр барша қазақстандықтар үшін қастерлі күн. Осыған орай бүгін еліміздің түкпір-түкпірінде 4000-дай әртүрлі іс-шара жүзеге асылуда. Елбасына жаппай күн туған қаралы кезеңде Ақтөбе өңірі халқының да тартқан тауқыметі орасан зор. Тарихсыз болашақ болмайды деген өткен 20-шы ғасыр қазақ үшін ең бір қайғылы қасіретті ғасыр болды. Біз оны енді еш уақытта ұмытпауымыз керек. Тәуелсіздігіміздің арқасында жоғалғанымыз табылып, өшкеніміз жанып жатыр. Мемлекет басшысының жарлығына сәйкес осы бүгінгі 31 мамыр күні сол жазықсан жазықсыз қуғын сүргінге ұшырап қаза болған жерлестерімізді еске алу күні. Бүгін мынау төбеде тұрып біз осы жердегі жерленген мыңдаған әруақтарымызға, жерлестерімізге басымыз дейіп, өзіміздің рахметімізді айтуымыз керек. Олар осы қазақтың, Қазақстанның болашағысын өздерінің жанын қиды. Қуғын сүргін құрбаны болған Хамитжан Сейсенғалиевтің немересі Омар Хамитжанов та бүгінгі митингке қатысты. Оның атасы Қобда ауданының Егіндібұлақ ауылын басқарған. 1937 жылы қазан айында үкіметке қарсы үгіт насихат жүргізді деп ұсталып, қамауға алынады. Кейін хабар ошарсыз кеткен. Мына балам ертең ержеткенде мені ақтап алады деп. Сондай ақ сол дәл солай болды. Әкем де өзі сауаттыдан оққан, ол кезде көзі ашық. Сол 1969 жылы әкем арызданып, қуынып, ақтап алған. Ол ақтау қағазы менде бар әлі. Жылда осы араға келіп тұрамыз. Мына іс-шараларына қатысамыз. Енді осындай зұлмат жағдайлар елде болмасын, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. 1937-1938 жылдардағы жаппай қуғын сүргін сол дәуірдегі бір ұлттың басына ғана төнген жоқ. Одақтас елдерде зұлматтың зардабын шекпеген бірде бір халық болмады. Оларға табжаулары ұлтшылдар, жат пікірдегілер, әлеуметтік қауіпті элементтер деген жала жабылды. Әрі ұрпақтың теріс көзқарасын қалыптастыру негізгі мақсат болды. Мың өліп міндірілген қазақтың ақтаңдақ тарихында ақтаңдақ кезеңдердің бірі мынау ашаршылық, және 37-38 жылдардағы репрессия. Сол саяси қуғын сүргін құрбандарының тікелей ұрпағы болып саналам. Менің әкемнің екі ағасы, туған аталарым есеп, біреуі осы жерде атылған, екінші 10 жыл Калыма түбегінде түрмеде болған. Одан кейін үшінші мен шешемнің туған әкесі, туған ағасым 8 жылға сотталып Олақта, Сібірде қайтыс болған. Осындай қасірет қайталанбаса деймін, алдағы уақытта тәуелсіз еліміздің аспаны ашық, көк байрақ желбірей берсін деймін. Түйетөбе қуғын сүргін жылдары түрлі жала жабылып, жазықсыз атылған құрбандардың сүйектері табылған. Еліміздегі ең алғашқы орын. Мұндағы 1937-1938 жылдар кеңес үкіметінің солақай саясатының құрбандары атылған. Кейбір деректер бойынша Ақтөбе облысынан 8000 адам саяси қуғын сүргінге ұшыраған. Олардың 45% қазақтар. 1937-1938 жылдары үлкен террор кезінде ату жазасына кесілгендер осы Түйетөбе сайында жерленген. 1990 жылдың бас кезінде көзі тірі куәлер мен құжаттар арқылы анықталған соң 1997 жылы 31 мамырда осы Түйетөбеде қаралы митинг өткізіледі. Кейін ескерткіш белгі орнатылады. Міне содан бері қилы кезеңдерде құрбан болған ата бабалар рухына тағзым ету үшін осы жерге келеді. Бүгінгі шара барысында репрессияға ұшыраған ата бабалар рухына тағзым етіліп, гүл шоқтары қойылды, құран бағышталды.
Жылзалмас қызорын басарда оқолы Ақтөбе телеарнасы.